Журналистерге шабуыл үдеп тұр. Бұл биліктің ойыны ма, әлде Тоқаевқа қарсы жасалған диверсия ма? Саяси сүзгіден өткен Сенат һәм мәжіліс мүйісі. Жаңадан тіркелген биліктің қол шоқпар партиялары. Арамыздан Путиншіл депутат шықты. Назарбаевтың жүрегі тоқтай жаздады. Қазақстанның тап қазіргі саясаты осылай өрліп жатыр. Әлде саяси ойыны ма? Қалай бағамдасаңыз да өз еркіңіз. 18-ші қаңтар күні ұлыс медиаға қарсы кибер шабуыл жасалды. Батырып айтуға мәжбүрміз, өйткені қалыптасқан ахуал жанға батты. Ал жанға батса клавиатурада ышқына басылады, ысқыра жазылады. Десе де нақты фактіден аттамаймыз. Дерекке сүйенеміз, дерекке сүйеніп зердеден өткіземіз, сараптаймыз, ұлыс аптаны бастаймыз. Арнамызға жазылып, қолдап қойсаңыздар, ұлыс халықпен бірге болып, шындық үшін күресін одан әрі жалғастыра береді. Бізбен бірге болыңыздар. Онсегізінші қантар күні ұлыс медиа сайты қаскөйлердің шабуылының астында қалды. Былтырда бейгілда ұлыс медиа сайты кибер шабуылдан көз ашпаған болатын. Бірақ мұндай масштабта емеседі. Бұл шабуыл сойқан болды. Хакерлер сайттың жүйесін талқандап, бірінші бетіне сайттың бас редакторы, яғни менің отбасым туралы жеке мәліметтерді, құжаттарды орналастырып жариялаған. Ақпарат порталы бірнеше күн бойы бұғаттан шыға алмады. Төтенше оқиғамен құзырлы органдарда ақпарат және қоғамдық даму министрлігінде хабардар еттік. Сол күні дереу осындай мәлімдеме жасағаным бар еді. Қазір YouTube көрермендерім үшін тағы бір қайталап оқып өтсем. Міне, болжап болмайтын жағдайда басымыздан өтіп жатыр. Менің және балаларымның жеке деректері бүкіл қоғамға ашық тарап кетті. Ұлыс медиа кезет порталын бұған дейін жарты жыл бойы қорқытып, үркітіп, дос атака шабуыл күйінде ұсақтыққа барып жүргендер бүгін азу тісін көрсетті. Хакерлердің қолына менің жеке деректерім қалай тап болды? Хостингте қолы жететіндей олар соншалықта қандай мықтылар? Біз жарты жылдан бері ұлыс кімнің жолын кесіп кетті деген сұраққа жауап іздеп барлық фамилияларды шолып шықтық. Бірақ біздің материалдар ішінде осыншама арамзылыққа баратындай зұлым кандидаттар жоқтай көрінген. Мен бұл істе арнайы қызметтегілердің ізі бар ма деп ойлап қалдым. Жарты жылдан бері ұлыс орда мен ел медианы түртпектеп жатыр, бірақ қауіпсіздік органдары бірде бір рет проблемаға назар аударған емес, не үшін деген сұрақ туындайды. Демек, бірнеше баққа қысым жасаса, қалғаны қорқады деп ойласа керек. Арсыздық деген осы болар. Президент бір сөз айтады, ал оған бағыныштылар басқа іспен айналысады. Жаңа Қазақстан дейсіз, оны қалай құру керектігі жөнінде қауіпсіздік органдары нұсқаулықты ұмытып қалған секілді. Сондықтан шама жетер ең оңай амал жасайды, қолға түскенін жариялайды. Бұл жолы олардың қолына менің балаларым туралы деректер түсіпті. Ендеше құпия құрылымның қызметкерлері не үшін жұмған аузын ашпайды? Қайдағы ұлттық қауіпсіздікті қорғап жүр олар? Мен өз елімнің азаматымын. Егер отбасыма қауіп төнсе, мен қалай журналист болып жұмысымды жүргізе аламын? Мен кімнің қорғауындамын? Мүмкін біреулердің мақсаты да осы шығар. Ал 19-шы қаңтар күні тәуелсіз журналист Гипербарей YouTube арнасының авторы Вадим Барейкадың пәтеріне шабуыл жасалды. Белгісіз біреулер оның пәтер есігіне монтаж көбігін жағып кеткен. Онымен қоймай, қаскөйлер тұрғын үйдің кіреберіс есігіне арнайы сурет салып, журналистің YouTube арнасының атауын таңбалаған. Полиция бұл ақпаратқа қатысты пікір білдірді. Істі тергеумен Алматының Бостандық аудандық полиция басқармасы айналысып жатыр. Сонымен қатар журналистке қарсы арнайы бота фермалар да қорқыту комментарийлерін қалдырған. Журналистерге қарсы жасалған барлық бұзақылықтардың, қылмыстардың барлығын әріптестеріміздің кәсібімен байланыстыруға негіз бар. Өйткені шабуылға ұшырағандардың қай-қайсысы да ашықтығымен, биліктің саясатымен үлесе бермейтін көзқарастарымен көпшілікке белгілі.
Ал 2023 жыл басталғалы ай аяқталған жоқ, саяси оқиғалар қызып тұр. Журналистер де шытырман оқиғаларға толы күндерді әлде түндерді бастан өткеруде. Айтайық, 14-ші қаңтарға қараған түні Алматыда белгісіз біреулер тәуелсіз журналист Динара Егеубаеваның автокөлігін өртеп жіберген болатын. Бұл туралы әріптесіміз әлеуметтік желідегі парақшасында айтқан болатын. Артынша полиция өкілдері бұл дерек қылмыстық кодекстің 202-ші бабы бойынша сот алды тергеудің бірыңғай тізіліміне тіркелгенін мәлімдеген болатын. Іле-шала бұл істі жасады деген күдікпен 2005, 2006 және 2007 жылы туған кіл жастар ұсталды. Күдіктілердің сөзінен де тапсырыс берушілердің галстук таққандар екенін аңғару қиын емес. Олар белгісіз адамның автокөлікті өртеуге интернет арқылы тапсырыс алыпты. Көзге көрінбеудің бірегей амалын тапқан екен. Тапсырыс беруші адам да ізделіп жатыр. Табылмайтыны да анық, себебі Динара қандығандар оқиғасының шындығын ашуға белсене атсалып жүргендердің бірі. Украинадағы соғыс туралы да көзқарасын қоғам талқысына ашық ұсынады. Сонымен қатар Динара Егеубаева мәжілістегі сайлауға қатысатын мәлім еткен болатын. Сөзсіз Егеубаеваның жауы сыртта да іште де жеткілікті. Ал былтыр ел медиа кезет басылымына да бірнеше шабуыл жасалған болатын. Тағы сол қарашада редакция кеңсесі орналасқан ғимараттың терезесін әлде кімдер сындырып кеткен. Соның алдында да кеңсе орналасқан ғимаратқа біреулер тас лақтырып терезесін шағып кеткен. Бас редактор Гүлжанер Ғалиеваға да шабуыл жасалған болатын. Редакция барлық жағдайда полиция шақырғанымен тергеуде ешқандай өзгеріс болмағанын айтады. Күдіктілердің редакция кеңсесіне жасаған шабуылдары бақылау камерасына да түсіп қалған. Өткен қазандағы шабуылды да ұмытқан жоқпыз. Орда кезет редакциясына белгісіз біреулер шошқаның басын әкеліп тастаған, басылымыны арандатушылық шабуыл деп мәлімдеді. Қорапта шошқаның басынан бөлек орданың бас редакторы Гүлнар Башкенованың суреті болған. Соның алдында ғана әлдекімдер редакция жақтағы балалар алаңына қоқан-лоқ сөздерін жазып кеткен. Келесі күні вандалдар балалар алаңын қиратып, сайттың атауын таңбалап кеткен. Сайттың бас редакторы Гүлнар Башкеноваға жеке жасалған шабуылдар да бар. 15-ші қаңтарда белгісіз біреулер оның үйінің есігін құрылыс көбігімен жауып тастаған. Қаскөйлер журналистің көршілерінің де есігін құрылыс көбігімен жауып тастаған. Тұрғындарға үйінен шығу үшін төтенше жағдай департаменті өкілдерін шақыруға тура келген. Белгілі журналист Вадим Барейко журналистерге жасалып жатқан жоғардағы шабуылдардың бәрін бір жерден тапсырыс түсіп жатыр деген пайымда. Ал әділ сөз баспасөз еркіндігін қорғау ұйымының мәліметінше 2023 жылдың алғашқы айы өтпей жатып Қазақстанда журналистерге 5 шабуыл жасалғанын айтады. Осындай келеңсіз оқиғалардан кейін президент Қасым-Жомарт Тоқаев та үн қатты. Ол туралы президенттің баспасөз хатшысы Руслан Желдібай мәлімдеді. Мәлімдемеде президент құқық қорғау органдарына журналистерге қарсы бағытталған бірқатар қылмыс бойынша мұқият тергеу жүргізуді тапсырды. Қоғамдық қауіпсіздік пен мемлекеттің беделіне нұқсан келтіру үшін жасалған бұл заңсыз әрекеттердің орындаушыларын ғана емес, тапсырыс берушілерді де анықтауы тиіс делінген. Қазақстандағы журналистерге жасалған қастандықтар өзге елдердің де үн қатуына себеп болды. Күні кеше ғана ақш, еуроодақ және Ұлыбританияның Қазақстандағы елшіліктері біздегі журналистерге шабуыл жиілегеніне алаңдатушылық білдіріп ортақ мәлімдеме жасады. Олар тәуелсіз журналистерге қолдау білдіріп, әрбір оқиғаның толық тергеліп құқық бұзушылықтарға кінәлілер жауапқа тартылу керек деп санайды. Әрі президент Тоқаевтың шабуылдарға толық тергеу жүргізуі қажет деген мәлімдемесінде құптайтындарын жазған. Қоғамы ашық әрі белсенді, ал үкімет халық алдында есеп беретін жаңа Қазақстанды құруда сөз бостандығы мен еркін бұқаралық ақпарат құралдарының алар орны зор. Қазақстанның осы мақсаттарға жетудегі күш-жігерін қолдайтынымыз да тағы да қайталаймыз делінген жазбада. Реті келгенде айта кететін болсақ, шекарасыз тілшілер халықаралық ұйымының сөз бостандығы индексінде Қазақстан 180 елдің арасында 122-ші орында тұр. Яғни елімізде сөз бостандығының ахуалы күрделі деп бағаланады. Мұны да мойындамасқа амалымыз кем.
Сөз басында елде саяси оқиғалардың да қызғыс қайнап тұрғанын айттық. Мәжілістің тарайтыны туралы қаңтардың басынан жиі айтыла бастады. Тойдың болғанынан болатысы қызық деген бар. Ақыр Тоқаев осы аптада депутаттарды жұмыссыз қалдырды. Халық қалауларын кезектен тыс сайлауды 19 наурызға белгіледі. Таңдауымызды жасай жүріп, ұлыстың ұлы күнін тойлаймыз. Ақордада жарияланған хабарламада Тоқаев мәжіліс депутаттарының 70% партиялық тізім арқылы, қалған 30% бір мандатты округтерден сайланатынын еске салған. Ал аудан және облыстық маңызы бар қалалардағы мәслихат сайлауында азаматтар бір мандатты округтерден шыққан кандидаттарға дауыс береді. Осылайша мәжіліс пен мәслихаттар жаңа үлгі бойынша жасақталады. Сонымен бірге партияны тіркеуге қажет адамдар саны 20 мыңнан 5 мыңға дейін азайды. Сайлау бюллетеніне бәріне қарсымын графасы енгізілді. Партиялардың мәжіліске өтуіне қажет меженің 7-ден 5% төмендетілгені тағы бар. Мұны Тоқаев демократияландыру жолындағы айрықша мәні бар қадам деп атады. Біздің пайымызша да бұл саяси науқанның жаңалықтары әрине. Ал сайлаудың заңға сәйкес өтуі, оның қатаң қадағалануы әрине басқа мәселе. Сайлауды жергілікті және халықаралық бақылаушылар бақылайтын болады. Саяси шараның шығынына келсек, 33,4 миллиард теңге бөлінген. Жоғарыдағы жаңалықтардың өзгеріс әкелетіне күмәнмен қарайтын сарапшылар да көп. Себебі сол Тоқаев сайлау туралы айтқан 42-тегі жолдауынан бері елде ресми түрде 2 партия тіркелген. Екеуі де билікке тым адал көрінеді. Билікті сынап шынайы саяси экономикалық реформаларды талап етіп жүрген Қазақстан демократиялық партиясы, Алға Қазақстан, Халық таңдауы, Ел тірегі, Намыс сияқты ұйымдар әлі күнге дейін тіркей алмай жүр. Қазіргі кезде тіркелген 7 партияны білеміз. Олар Аманат, Ақ жол, Қазақстан халық партиясы, ЖСДП, Ауыл, Байтақ және Республика. Осы тізімдегі соңғы екеуі Байтақ және Республика партиялары жақында ғана тіркелді. Сол кезде Әділет министрлігінің бұл барлық құқықтарға ие толық тіркелген тараптар. Басқа партиялармен жұмыс жалғасуда олар әлі бірінші кезеңнен өткен жоқ. Себептері бір, құжаттар заңға сәйкес келмейді дегені бар. Республика құрамында кілең ығай мен сығай, блогерлер. Партияның құрылтай съезінде төраға болып олигарх Айдарбек Қожаназаров сайланды. Ал тең төрағалар ретінде Сырымбек Тау, Руслан Берденов, Максим Барышев, Динара Шүкжанова, Қуаныш Шонбай, Бейбіт Әлібеков және Нұрлан Қоянбаевтар бекітілді. Ал Байтақ Азаматхан Әміртай басқаратын экологиялық партия. Қос партияның да тіркеуден өту мерзімін ұзақ деуге келмейді. Екеуі де саяси күшке айналу үшін ауыз толтырып айтарлықтай жұмыс жасаған жоқ. Демек, екі ұйымның да серкелері қазіргі билікпен ымырласа алады. Солар арқылы партиялардың санын көбейтуге билікте мүдделі болды. Әйтпесе Санжар Боқаевтың Намыс партиясына неге кедергілерге тап бола берді? Жанболат Мамайдың Дем партиясы қалайша мойындалмай жатыр. Тіпті Санжар Боқаев партиясын тіркеу әрекеттерін тоқтатып тастады. Түсіндірмесіне тоқталып көрелік. Біздің съезімізге шақырылған 1000 адам толық келмегендіктен біз оны өзімізде қабылдамаймыз. Құжаттарымызды өткізсек те министрлік қабылдамайды. Біз осымен тіркелу процесін тоқтатамыз. Қайта тапсырамыз ба, тапсырмаймыз ба? Бастамашы топ шешім қабылдаған жоқ. Өйткені шынымда айтар болсам, мәселе қаржыға барып тіреледі. Осы кезге дейін партияны тіркеу үшін жеке өзімнің қаражатымды жұмсап келдім. Енді қаражатым таусылғандықтан біреуден ақша алғым келмейді, тәуелді болғым келмейді. Оған қарағанда партияны қарапайым қазақстандықтар құруы мүмкін емес, деді Санжар Боқаев. Оның пайымынша партияны құра алатын билік немесе ірі бизнес өкілдері болу керек. Ал халықтың мүддесін қорғайтын тағы ешкім жоқ. Өйткені бизнес өкілдері өз мүддесін қолдаса, билік өкілдері өзінің билігін ойлайды. Біздің заңымызды соншалық қиындатып тастағандықтан қарапайым азаматтардың партия құруы мүмкін болмай отыр. Мен Ресейдің президентін қолдаймын. Не үшін? Соғысты қолдайсыз ба? Осы спецоперацияны қолдаймын. Спецоперация деп ойлайсыз ба? Иә. Спецоперация деп ойлаймын. Мен ойлаймын, осы жазға дейін Зеленскийді өзінің халқы ұстап сотқа береді. Сондай болады. Соғысты қолдаймын дегеніңіз кәдімгідей
сезініп айтып тұрсыз ба? Украинада қазір мысалы күнде күнара бір қалаға шабуыл жасап жатыр ғой. Ресей әскері, Ресей техникалары. Кәдімгі бейбіт адамдар тұрғын үйлерге бомбалар түсіп жатыр. Бейбіт адамдар қырылып қап жатыр. Сіз айтасыз, соғыс. Енді соғыстан не іздеп жүр? Ең бірінші бүкіл әлем мысалы Путинді айыптап жатыр ғой Украинаға басып. Бүкіл әлем емес. Мен жаңа айттым ғой сізге. Халықаралық ұйымдардың бәрі. Бүкіл әлем емес. Санкция салып жатыр Ресей. Ол санкцияны салып жатқан Америка. Сіз сияқты ойлайтын әріптестеріңіз көп па парламентте? Жоқ. Бір, екі үш адам бар шығар. Соғысты қолдайды. Соғысты емес, сіз енді айттыңыз ғой, сіздер журналистер. Өз сөзіңізден айтыңыз. Мен соғысты қолдаймын деп. Украинадағы спецоперацияны қолдаймын дедім. Украинаның билігінде қазір кімдер отыр дейсіз сонда? Нацистер отыр. Тура Ресей билігінің репликасына сәйкес келеді деген сіздер. Может, сәйкес келетін шығар. Партия дегеннен шығады. Апта ішінде Ақжол партиясының депутаты Қазақстанды бір шулатты. Шудың дүбірі Қазақстаннан асып теріскеге жеткен сыңайлы. Әл қиссасынан айтсақ, мәжіліс депутаты болып келген Азамат Әбілдаев Азаттық радиосына берген сұхбатында Ресей мен Украинаның арасындағы соғысқа қатысты пікір білдіреді. Біздің қоғам Украинаның жеңісін тілеп отырса, халық қалаулысының ұстанымы кері ағар екен. Ол Путинді жақтайды, Зеленскийді ұлтшыл деп санайды. Онысымен қоймай, Ресейдің бұл соғыста жеңетіне сенімді әрі соған тілектес. Әбілдаевтың сөзі көпшілікті дүр сілкіндірді, ұялған тек Тұрмас Перуашев бастаған партияда шұғыл әрекетке көшті. Қатарымызға зиянкес қайдан кіріп кетті деген сыңай танытты. Әдегеннен Әбілдаевты жиналысқа салып, партия қатарынан шығарды. Мұны партия көсемдерінің бірегейі Қазбек Иса бұлай мәлімдеді. Ақжол партиясы ұлттық кеңесі мәжіліс депутаты Әбілдаевтың мәселесін қарады. Партия төрағасы Азат Перуашевтың төрағалығымен өткен жиында мәжіліс депутаты Әбілдаевтың журналистке берген сұхбатында Украинадағы соғыс туралы айтқан сөздері сараланып, тиісті саяси баға берілді. Ұлттық кеңес мүшелері Әбілдаевтың сөздері Ақжол партиясының позициясына қарама-қайшы екеніне, партиялық және депутаттық этиканы да бұзғанына баса назар аударды. Айта кетсек, Әбілдаев одан кейін Соловьевке сұхбат беріп, мәселені әрі қарай өршітіп жіберді. Айтпақшы, Әбілдаевтың өмір баянына көз жүгіртіп көріңізші. Қызық деректі көзіңіз шалады. Ол 2015 жылдан бері Қалмақ тұқымының республикалық палатасының төрағасы екен. Парламент сайтында солай деп анық жазылған, яғни сойы Қалмақ. Ендеше түйін жалғыз, қаны бөліктің қамы бөлік. Ал азаматтың пікірін несі бар биліктің ұстанымымен бірдей-ақ екені ұстанымы деп бағалағандар да бар. Бұл сөздің де салмағын жоққа шығара алмаймыз. Азаматтың алғашқы сұхбатында мәжіліс палатасында өзі сияқты көзқараста әлі де депутаттардың бары айтылды. Біздің солардың кім екені ойландырады, әзірге жұмбақ күйінде тұр. Оның жауабы дегенмен билікте осындай Әбілдаевтар сияқты қаншама жұмбақ, сатқын адамдардың жүргені алаңдатпай қоймайды. Хош, мәжіліс тарады, сенаторларды аймақтардағы шал-шауқандармен толықтырып алдық. Ескі сүрлеумен, көне сайлау дәстүрімен. Жаңадан сайланғандар арасында облыстық мәслихаттың 5 хатшысы, 4 әкім орынбасары, 2 аудан әкімі, 1 облыстық басқарма жетекшісі, министрліктің орташа дәрежедегі бір жетекшісі бар. Сайланғандардың 3-і әйел, жаңа депутаттардың орташа жасы 53, ең үлкені 62 жаста, ең жасы 42-де. Реті келген тұста саясаттанушы Шалқар Нұрсейітовтің сөзіне назар аударып көрсек, ол 95 жылдан бастап пайда болған сенатты бұрынғы президент Нұрсұлтан Назарбаевтың өз билігін сақтап, жеке билігіне қауіп төндіретін заңдар өтіп кетпеу үшін ойлап тапқан жасанды орган ретінде сипаттайды. Оның үстіне сенат толығымен президент әкімшілігінің бақылауында. Өткені президент сенат төрағасын, орынбасарларын тағайындайды және комитеттің барлық төрағалары президент әкімшілігінің мақұлдауынсыз қызметке келмейді. Қазіргі таңда сенат спикері болып Тоқаевтың президент әкімшілігінде жұмыс істеген, одан кейін 2019 жылы президент сайлауы кезінде Тоқаевтың
штабының штабын басқарған, сенімді өкілі болған Мәулен Әшімбаев отыр. Әрбір аймақтан екіден сайланатын депутаттардың барлығы дерлік әбден жергілікті әкімдік пен президент әкімшілігі пысықтап, сұрыптаудан өткізген кандидаттар. Олардың барлығы дерлік осы саяси конъюнктураның мүшелері. Сенатта кездейсоқ адам болмайды. Осы саяси жүйенің ойын ережесін қабылдаған президент әкімшілігі нұсқауымен жүретін адамдар енеді дейді ол. Демек, бұл оқиғада елдегі саяси өзгерісті білдірмейді. Тып-тыныш, елеусіз президент әкімшілігінің сценарийі бойынша өткен сенат сайлауында президент таңдайтын депутат саны азайды деу жай ғана көз алдау, оның елдің саяси өміріне әсері жоқ болмайды да. Ал мәжіліске кімдерді сайлаймыз? Кеше кандидаттарды тіркеу басталды. 18 ақпанға дейін жалғасады, содан соң үгіт-насихат науқаны басталады. Әзірге оппозицияшыл ақын Ринат Зайытов сайлауға түсетінін айтты. Айтпақшы, Ринат Зайытовпен сұхбатта мына сілтемемен көре отырыңыздар. Билікке, елге, ұлтқа жанашитын азаматтардың келген абзал. Басқа тағы кімдер бар? Көпшіліктің аузынан Рысбек Сәрсенбайұлы, Дос Көшім, Ермұрат Бәпей, Арман Шораев, Мұхтар Тайжан, Макс Боқаев, Санжар Боқаев, Айгүл Орынбек, Жанболат Мамайдин, Ария Геубаева, Шалқар Нұрсейітов сынды есімдерді кездестіріп қалдық. Ал сіздер кімді ұсынар едіңіздер? Парламентте ел қалаулысы ретінде кімді көргілеріңіз келеді? Жаза отырыңыздар комментарийларда. Назар саламыз. Аптаның басы журналистерге шабуылмен басталып, мәжіліс депутаттарын таратумен ұласып, апта соңы Нұрсұлтан Назарбаевтың жүрегіне ота жасалды деген жаңалықпен жалғасты. Бұл туралы оның баспасөз хатшысы Айдос Үкібай Твиттерде былай деп жазды. Нұрсұлтан Назарбаевтың жүрегіне ота жасалды. Операция сәтті өтті. Тұңғыш президенттің өміріне қауіп төніп тұрған жоқ. Ота ұлттық кардиохирургия орталығында танымал кардиохирург Юрий Пьяның жетекшілігімен жасалды деді Айдос Үкібай. Бір қызығы, неге шетелде емес Қазақстанда ота жасалды деген сұрақ туындайды. Екіншісінен, осыншама журналистерге ақпараттық шабуыл жасап жатқан аптада дәл осы жаңалықтың пайда болуы біз үшін жұмбақ болып қалды. Дегенмен ескі Қазақстан мен жаңа Қазақстан арасында бір саяси ойын, саяси тойтарыс болып жатқанын сеземіз. Сөз басында сөз бостандығы туралы айттық. Түйінімізді де сонымен бекітсек. Бұқара көкейіндегісін айта алмаған елдің ертеңі жарқын болады деу ақымақтық. Олай өркениеттің етегіне де жете алмаймыз. Бұған қарсы дәлел болатын дерек жоқ, болмайды да. Ал бұқараның ойындағысын билікке жеткізетін қандай топ? Әлбетте қалам ұстағандар, қағазы барлар, журналистер. Бір кездері журналистердің қадірі бар заманда төртінші билік деп әспеттелеген біз. Ал қазір төртінші билікке қол созбай-ақ қойдық. Бірақ билік бетімізді қақпасын, берекемізді қашырмасын. Халыққа жақындаймын деген зайырлы, өркениетті ел жасауға ниетті билік қолынан келсе, белімізді бусын. Түйін осы. Сол себептен де сіздің де пікіріңіз бізге маңызды, құрметті оқырман. Астындағы арнайы алаңымызға ойыңызды түрте кетіңіз. Келесі жексенбіде жүздескенше сау саламат болайық. Ұлыспен бірге болыңыздар.